Тағы да тілсіз жау орын алды. Ермеков көшесі 106-да 6 үйінде өрт шықты. Естеріңізге сала кетейік, 10 қабатты үйдің тұрғындары пироман көршісіне қатысты проблеманы шешуді көптен бері сұрап келеді. Жағдай реттелудің орнына тұрғындар балалары мен мүліктерін кезекті рет өрттен алып шығуға мәжбүр болды. Құтқарушылар мәселені электр жүйесіндегі ақаулармен байланыстырады, бірақ бұл жолғы себеп басқа. Тақырыпты Еркеғали Бекболат жалғастырады. Скейтборд дочин, ролики и какие-то это для песочницы игрушки у меня в этой коляске были. Здесь тоже гульданные вещи стояли. Тут вот так вот все сгорело. Вот так вот пошло сюда. Вот эта дверь обгорела у нас. И вот смотрите. Вот опять бы туда на проводку пошло бы. Это вот у меня просто по воле Аллаха муж этот, когда мы дым почувствовали, начали паниковать, туда уходить. Он все равно выбежал. Жаңа жылдың алғашқы күндерінде біз Ермеков көшесінің осы үй тұрғындарын эвакуациялау жайлы сюжет көрсеткен болатынбыз. Енді міне тағы да аяқ астынан өрт шықты. Тұрғындар бұл келеңсіздікке пиромония ауруына шалдыққан және есепте тұрғаны жасөспірім көршісін кінәлайды. Көршілері оқиға орнынан барлық ақпараттарды төтенше жағдай департаменті қызметкерлеріне жеткізген, бірақ адам өмірі олар үшін екінші орынға қалып қойған сияқты дейді. Опять поджог. Что там? Опять вот тут раз. Соседи, здравствуйте, вот я встретил. Мінекей, көршілер, біздің дәлізде осындай өрт оқиғасы орын алды. Мына жерде менің балаларға арналған ескі арбам болған. Қасында скейтборд сияқты басқа да заттар болды. Солардан шыққан өрт өршіп, бүкіл айналасын шарпыған. Құдай сақта, біз байқап қалдық, кейін барлық жерге су шаша бастадық. Әйтеуір ол оқиға жапа шегусіз аяқталды. Барлық алдын алудан кейін құтқарушылар өрт себебін электр жүйесімен байланыстырады, бірақ тұрғындардың ойы басқа. Осы жолы да адамдардың басы қауіп-қатерге орнып барып тоқтады бұл іс. Көлем 2 шаршы метр жерде 3 қабаттың баспалдақ алаңында балалар арбасы және ішінде заттары бар сөмке өртенді. Өрттің себебі ашық от көзі. Заңгерлердің айтуынша, халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекстің 137-ші нормасына сәйкес бұл ретте жайсыз көршісіне қатысты өтініштер жолдау нәтижесіз. Медициналық көмек бірнеше жағдайда мәжбүрлі түрде көрсетіледі. Олардың бірі, егер есепте тұрған адам әлеуметтік қауіпті әрекеттерді жасаса. Тұрғындар пиромонға шалдыққан адамды емдету үшін нейропсихиатриялық диспансерге шағым жазуы керек, бірақ ол үшін құқық қорғау органдары мен төтенше жағдай департаменті мұндай әрекеттердің фактілерін құжатпен нақтылау керек. Егер бұл жолы деп тіркелсе, онда іс қозғалуы мүмкін. Еркеғали Бекболат, Равиль Валиев, 5-арна.